қара түтін сұрыптау сансасы тұрғындарының үрейін туғызды ол аумақта жылдар бойы тұралап тұрған зауыт жұмысы жандануда таяуда аталмыш зауыттың қазандық құрылғысын іске қосқанда қою қара түтін үйіріліп жағымсыз көрінске оласты. ұласты орындағы шаруаның бастамасы мен жоспары жайында келесі материалда биылғы жылы мұнда агломерациялық фабрика жұмысын бастайды бүгінде өндіріс үйімдастыру үшін даярлық қолға алынған бұл зауыттың өндірісі тоқтап бірнеше ондаған жыл тұралап қалған еді енді инвестордың келуі өндірісті жандандырып жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік беріп отыр мәселен қазандық құрылғысын таяуда ғана қосып бағдарлап көрді бұл сұрыптау станциясы тұрғындарының үрейін қашырғандай болды себеп түтін шығарар құбыр бойында жылдар бойы қордаланған күйе сыртқа шыққанда жайсыз көрініс болған дейді кәсіпорын басшылығы мы восстановили новые котлы бұл жаңа қазандықтарды қойып қалпына келтіру іске қосу ретке келтіру жұмыстарын жүргізе бастағанда бір қазандық агрегаттың бойы арқылы сол құбырдың бойындағы күйік дымқыл қалдықтар түтін бойымен көтерілді аз уақытқа ыс қалдықтарының шыққаны болды қазандық жұмысы өндірістік цехтарды ретке келтіру үшін қажет кәсіпкер осы орайда сұрыптау тұрғындарына үрейленуге негіз жоқ дейді агломерациялық фабрикада газ тазалаудың заманауи жүйесі орнатылады басқа да озық құрылғы қолданылмақшы сонымен қатар өндірістік бақылау бағдарламасы ауаға қалдықтарды шығару көлемі жайында мемлекеттік органдарға тоқсан сайын есеп беріп отырады будущем проектом предусмотрено болашақ жобада санитарлық қорғалмақ аймақ пен селитипті аймақ және жұмыс аймағы түйісер шекарасында шынай өлшем алу бағдарламасы қолданылады яғни жыл сайын 90 аралық ауаның тікелей сынамасы алынады топырақ құрамына да сынама жасалып тексеріледі радиация өлшемі бағдарланып дыбыстық шу бойынша да өлшем жасалады кәсіпорынның бас экологы санитарлық қорғалған аймақ шекарасы мен құбыр бойында да ауаға бақылау жасалынады деді бұл өкілетті орган өкілдеріне шынайы уақытта қалдықтардың қаншалықты бөлініп жатқанын көруге мүмкіндік бермек жаңа фабриканың қуаттылығы жылына екі жүз қырық мың тонна агломерат өндіруге негізделіп отыр дайын өнімді феррақорытпа зауытына жөнелтеді осынау жобаның құны он бес те жеті миллиард теңге аталмыш фабриканы іске қосу аймағымыздың әлеуметтік экономикалық дамуына оң ықпалын тигізбек өйткені жаңа кәсіпорында екі жүзден астам адамды тұрақты жұмыс орнымен қамту жоспарланып отыр бақыт Күлматова рустам бараев николай шевелев бесінші арна